Мына да шайник болды, в общем. Шиберлер ғой. Шакализмалар ғой, шибер. Машалла, кептерлер да. Үйрек. Ау? Ондай кезде атып қаласың ғой. Бола ма? Иә, гусеница бола сияқты. Бола ма? Иә, гусеница қоюға болады. Үйрек па? Түсіріңіз, түсіріңіз. Анда бір кетіп бара жатқан ғой, машалла. Машалла. Үйректер кетеді екен. Ютубтан контент түсіремін деп кім білсін, шардаран түбіне барып балта шауып кететін деп қойды. Мінекей. Болды, ақи, машина оны мышып тастайды. Болды. Самал болса. Болды деп қойды, анаған барып соқтады ғой. Барамыз қазір. Әдеге палатканы любой время құра береміз, бізге қазір керек емес қой. Давай. Охо, аквамастер дейді ғой, правда? 300 кило көтеріп дей ма? Иә, әшейін. Әшейін көтеріп дей ма? Қанша адам былай есептен? 3 адам ба? 4 адам жүрдік қой соңында. Есігі кішкентай мынаға. Не болады ғой, жеңіл ғой. Ана дубинканы да шығар. Алма. Асан. Ана балықшы тойған балықтар бар. Қайсыған жерден отыруға болады? 3 адам, 4 адам. Иә, сол кішкентай. Біздікі анау распаковка ғой негізі, китай заттары ғой. Сол өткенде бірақ зор шыққанбыз Нұрсұлтан екеуміз. Мына салып алдым ғой, қорекең екен ғой, ошыня қылады ғой. Мұны бүгін не дейміз? Көлсай жақтағы ма неде? Ассалаумағалейкум, құрметті арна. Арыстың ар жағы. Қандай да ауылдың аты бауыр? Қорегі? Арыстың ар жағы. Қоссейт. Қоссейт еді? Қоссейт. Қоссейт. Арыстың ар жағы. Жетісайдың бер жағы. Бұрынғы аты Восход. Революцияға дейін, соғыстан бұрынғы, значит. Революцияға дейін, соғыстан бұрын. Тура түсті ма деймін? Ел ағасы болып қалған кезінде. Болса. Әжептәуір тұрып тұтатын қойсаңшы. Қырыққа қарап қойды. Қой. Түсіп жерге салыңдар. О, машалла, мінекей. Тез жылдам жүреді ғой дағы. Контент тема болып жатыр ғой негізі, жігіттер. Ана Аква 300 М екен да анау. Мынау қандай екен? Калибри. Калибри дейді. Бұнікі салмағы калибри. Так, 260 М дейді ғой. Военный ғой почти. Сондай бірдеңе екен. 2 адам плюс тағы бір адам дейді ғой, кішкентай. 260 дейді ғой. Нормально. Арнайы Мына өзіңіз. ше, қореке сразу астына тастамаймыз ба полкты, дұрыс па? Ал міне. Мына жерде бауырлар. Ұйықтап тастапты ғой. Қореке, мынаның результатын айтсайшы, Қореке. Қаншалықты? А? Қандай результат керек? Басып қойсаңыз болды ма, болмады ма? Жоқ, әлі болмады. Әлі болмады дейді. Анау ұрмай қалу керек. Мына қайықтың иелері болмады дейді. Қайда? Жоқ, анау не, анау не, атау болып тұр ғой, атау болып тұр ғой. Бізге WhatsApp-қа сол кісінің нөмірін жіберсеңші, Шардарада. Үзілетін чехолымен, мінекей, водный жаңағыдай орудиесімен. О, жұрттар Ямахасын көтеріп қойған ғой. Бұған не дедіңдер? Лопастьмен мінекей. Пожалуйста. Так, бекітілді ғой, а? Бекітілді. Мына жіппен тартылып қосылды. Екіншісін көрейік. Дополнительный. Екіншісін. Давай, кеттік. Крепление бере бер. Ана тығылды. О, анық түсіп тұр ғой. Направлениесі дұрыс па? Иә. Екеуі бірдей болу керек қой. Сол жерде салынады ғой, видеоға шығып болса. Не, туда дальний лапша как қимылдатасың. Давай, қимылдат. Көлеңкеде тұр ғой, көлеңкеде. Я на старте деп. Ал, бисмилла, мінекей. Қайық дайын. Әкетіп барамыз. Ата біздің браттар біраз тоже на старте отыр. Пока қоя тұр. Өртенген қамыс бірден кеседі, мына жай қойыңдар. Жай қойыңдар. Екеуі де подводный ма? Браттар дайын. Міне тұр. Ластарларын бәрін енді қойып тұр. Ана сосын трубканы немен изолентамен орай салу керек еді. Акваланг деген осы. Акваленджер дей ма? Акваленджер ма? Акваленджер дей ма? Аквамен. Аквамен ба? Аквамен. Жайлап. Ахи, А? жай, не қайда изолента? Аквамен. Ахи, бету керек. Ана аш Дайын. трубочканы. Мынау ма? Не қойып тұрды ғой? Енді кірген жерден басталады. Ауысып тұра ма анда-санда? Үйрек таппадым. Шыбын үйректері қайда? Ахи, в общем, изолентаны ашыңызшы. Аштым. Бисмилла. Ниндзалар кетті, ниндзалар. Черепашкалар. Не, абай, ай, көтер, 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 көтер. Қамыс жұтасыздар. Ар жақ қой, ар жақ қой, ар жақ қой. Ей, бауыр. Абайлаңыз, ахито. Жоқ, оны күмән болып тұрған жоқ қой ол. Просто сейчас промокнешь, да? Да, да. Бычыт боласың ғой, не, бар. Жестко. Құрман қаншадан түседі ғой? Артқа беремін, артқа беремін. Аға, отырғызайық ағаны. Сол үшеуміз көрейік, главный жерін нарық көрсетейік. Ана ұшына байлау керек болды ғой, ұшына байлаңдар. Құрек ана алып жібер ұшын. Гарпунихан. Отыра салайын ба? Аға отырып ал, сен ана түсіп жібер. Сәл жайып жүріп көр. Давай, давай. Қанша өтті? Үшінші қайықты да от алдырайық та. Құрман, Мотор қосып ақ қойыңдар. бізге өтпедің бе сен? Екі охотник, бір қайық емес. Көріп алайын да мен жақсы. Я бір барып келесің онда, ана бір барып келесің. Тең екеуміз отырып барып келейік. Мына жерде түсіп қалады да, таба алмай қаласың. Дәл осы жерге жоғалып кетті ғой. Ұрып атқан жоқсың ба? Мен де отырамын онда. Отыр, давай. Адам ана қайығын қиналатын сияқты ғой. Екі адам отырыңдар, екі адам. Ары тоқта. Ары өтіп кетші. Абайлаңдаршы бауырлар, Титаниктің несі баламасы болып қалмасын. Титаниктің баламасы. Кетті. Екінші поток. Мына екеуі, короче, надводный кетті ғой, мына подводный жігіттер дайындалып отыр әлі. Что-то ұзағынан кейін дайындалыпты бауырлар деп қойды. Аяқта қайық бар тағы да. Ала берейік те. Өзіміздің терімізді алып алдық беріктерге. Весломыз кетті. Басқа қымызсыз қазақ қымыз бола ма? Қазақ бола ма? Не болды? Сен бұл жүр ма? Бауырлар, жанымыз бар өзен. Альхамдулилла. Мынау енді не деген көл болды енді. О, біздің екінші бригада кетіп баратыр. Бригада, тригада. Видно, нет деген әңгіме ғой. О, кетіп баратыр. Машалла. Машалла. Так, дейді. Машалла, вот это я понимаю. Міне, Қазақстан табиғаты. Швейцария, Болгария деген жер жоқ бізде. Міне. Не деген табиғат та? Машалла. Осымен су қатты бар не емес, тұнық деп айта алмаймын, бірақ қалай деп. Көрінбей жатыр дейсің ба? Машалла. Мына нені управлять дейсің. Біздің өзіміздің браттар. Так, бүгін на сегодня хватит. Охотниктерді келіп жатыр өз бәріміз. Поохотились, порыбачили, балықтадық, үйрек аттық дегенде ғой. Жалпы келдік. Қазір ночнойға шығамыз, фонариктерімізді қосып алып. Продолжение следует. Алла қаласа палаткаларды құрамыз қазір. И дальше. Спасти рядового Рейна жақ жүрген? Құрекенді? Нұрсұлтана? Давай я. Орика. Ой, ма, сазан ба, сазан деген ғой. Мына электрошокермен ұрған ғой браконьерлер ше. Точно браконьерлер ұрған ғой. Ау? Осындай сазан көп қой бұл жерде. Кіріп алғанда не арасында. Мына жерде әбден жүрген ғой, көрдің бе, қамыстың арасында. Астраға қиындау сияқты оның ішінде, иә? Иә, ұруға болады. Жақсы да. Жоқ, астраға қосады.